Мен Нұрсейіт Сейітханұлы. Құрметті жас талапкер, мен сіздерді Авиценна көпсалалы медициналық колледжге шақырамын. Біздегі мамандықтар: мейірбике ісі, акушерлік ісі, емдеу ісі, фармация, стоматология және лабораториялық диагностика. Бізде әлеуметтік жеңілдіктер қарастырылған. Жас талапкер, дұрыс таңдау жасай біл. Талапкердің тапсыратын құжаттар тізімі: аттестат, жеке куәлік немесе туу туралы куәлік көшірмесі, ЖСН, сертификат, фотосурет 3-4, 6, 086, 063. Болды. Сосын айтпақшы, бізде тәртіп мощный. Сәлем, мен жайдарманшы Ұлан, мен де сіздерді Авиценна көпсалалы медициналық колледжіне оқуға түсуге шақырамын. Құрметті жас талапкер, егер сіздің бойыңызда кішкентай ғана талант болатын болса, мен оны сізге шыңдауға көмектесемін. Егер осында студент болсаңыз, менің тегін сабақтарыма жолдама алатын боласыз. Дәл осы сәттен бастап болашаққа сенімді жол баста.